Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Қазір елде COVID-19 жұқтырғандар саны 44-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметі елімізде тағы 7 адамның коронавирус жұқтырғанын хабарлады. Дерек Нұр-Султан қаласында тіркелген. Олардың бәрі Қазақстан азаматтары, жастары 25-52 аралығында. Бәрі бұрын ауырған адамдармен байланыста болған. Қазір олар стационарда карантинде емделіп жатыр. Жағдайлары жақсы дейді денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахмет Шәріп. Айта кетейік, осы сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 19-ы Алматы, 25-і Елордада тіркеліп отыр. Бүгіннен бастап еліміздің ең ірі мегаполистары Алматы, Нұр-Султан қалалары жабылды. Карантиндік режим енгізіліп, кіру-шығу шектелді. Алматыға 27 блок бекет орнатылған. Бұл жерлерде тәртіп сақшылары мен қорғаныс министрлігінің әскери қызметшілері, фито және ветеринарлық бақылау департаментінің мамандары қызметке тартылған. Кеше кешкілік қауіпсіздік шараларын облыс әкімі Амандық Баталов пен Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев көріп қайтты. Қапшағай, Талғар бағыттары мен Құлжа тас жолындағы дайындық барысын тексерді. Қазір елімізде таралып жатқан індеттің негізгі ошағы оңтүстік Астана болып тұр. Өңірмен іргелес жатқандықтан басшысы вирустың таралу тізбегін жеткізбеу үшін аймақ басшысы сақтық шараларын өзі тікелей бақылауға алған. Елімізде төтенше жағдайдың жариялануына байланысты дезинфекция жұмыстарына Қазақстан Республикасы қарулы күштері жұмылдырылды. Бұл жөнінде күні кеше орталық коммуникациялар қызметінде баспасөз мәслихатында айтылды. Қорғаныс министрінің орынбасары Тимур Дәндібаевтың айтуынша, әскери қызметшілер ішкі істер органдарымен бірлесіп, төтенше жағдайларды қамтамасыз етуге белсенді қатысуда. Жалпы коронавирус індетінің таралуының қаупінің алдын алу үшін биологиялық қорғау бөлімшесі арнайы техника қолданып отыр. Территориялар мен нысандарға дезинфекция жасауға кірісті. Ал Талдықорған қаласында залалсыздандыру жұмыстары 16 наурызда басталды. COVID-19 инфекциясының алдын алу мақсатында күнделікті шараны Талдықорған көркейту серіктестігі жүргізеді. Қызметкерлер әсіресе адам көп шоғырланған жерлерде залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп отырады. Ал мемлекеттік мекемелер мен сауда орындарында дезинфекция шараларын өздері атқарады. Жалпы санитарлық жұмыстар өңірдің барлық аудан қалаларында іске асырылып жатыр. Дезинфекция жұмыстарына гипохлорид натрия қоспасын қосып отырмыз. Суға қосып жұмыс жасаудамыз. Бұл жұмыстар көп жүретін жерлерде екі рет, аз адам жүретін жерде бір рет күнделікті жұмыс жасалады. Мына материалдар біз келісім шартқа отырып, күнделікті бір тоннаға дейін бізге Қаскелең қаласынан жеткізіліп отырады. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты облыстағы 30 мың студент қашықтықтан оқытып жатыр. Ал 410 мыңнан аса оқушы демалыста. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында келген облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Жаңыл Сүлейменов айтты. Ақпарынша бұл тәртіп 16 наурыздан 5 сәуірге дейін сақталады. Елдегі ахуал тұрақталғаннан кейін бұрынғы тәртіпке қайта көшеміз дейді білім басқармасының өкілі. Мұнан бөлек мамандар өңірде жатақханада 30 білімгер тұрып жатқанын айтады. Олар ата-анасының қамқорынсыз қалғандар. Сондай-ақ баспасөз жиынында балабақша мәселесі де айтылды. Жаңыл Мағданқызының айтуынша, облыста мемлекеттік және жекеменшік 1167 мектепке дейінгі мекеме бар. 85 мыңнан аса бала тәрбиеленіп жатыр. Қалыптасқан жағдайға байланысты балаларын апару-апармау еркі ата-аналардың өз қолында. Жалпы тұрғындардың дені балаларының үйлерінде қарап отыр. Осы ретте мамандар балабақшаға бармаған күндер үшін ақы алынбайтынын ескертеді. Әр баланың орны сақталады. Қазір балабақшадағы бала санының азаюына байланысты тәрбиешілерді уақытша жұмыстан босату мәселесі қарастырылып жатыр. Ол мәселені біз қойдық. Министрдің алдында осындай мәселе болса не істейміз дегенде, мен ойлаймын, осы жұмада бұл да мәселе шешіледі деп. Себебі біздің тәрбиешілеріне не кетсе де, ол кісілер ғана педагогтар сияқты жалақысын алып, ешқандай мәселелер туындамайды деп ойлаймын.
Төтенше жағдай аясында салық комитеті кәсіпкерлерге мемлекеттік қолдау көрсетеді. Декларация тапсыру мерзімі 30 күнге дейін ұзартылады. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты облыстық мемлекеттік кірістер департаменті халықпен байланысты барынша азайтты. Төлемдер терминалдары уақытша жабылды. Сондай-ақ салық кодексінде төтенше жағдай кезінде қарыз кейінге шегерілсе, оған өсімпұл есептелмейді. Салық төлеу бұл декларация өткізілген кезде 30 күнтізбеліктенге бұзуға ұзартылды. Ешқандай жаңағы өсімпұл, ешқандай жаңағы салықты уақытын өткізілген жаңағы шарттар қарастырылмайды. Толық жаңа 30-шы сәуірге дейінгі өткізілген заңды түрде болып саналады. Дегенмен Қазақстан Республикасы кодексінің 19-212 бабына сәйкес салықтық есепті электрондық түрде ұсынған жағдайда ғана құжаттарды өткізу мерзімі 30 сәуірге дейін ұзартылады. Сондықтан тұрғындар е-салық мобильді қосымшасы арқылы қызметтерді пайдалана алады. Жалпы мемлекеттік кірістер органдарында 42 қызмет түрі болса, оның 35-і электронды түрде жүзеге асырылады, ал қалған 7 қызмет пошта арқылы жіберіледі. Арнайы пошта арқылы жіберілген кезде оларда жаңағы жағдай былай. Қай күні поштаға салынды, сол күн салық қабылданды деп есептелінгенге жатады. Ол бірнеше күннен кейін келуі мүмкін, поштаның әртүрлі жағдайларына байланысты, қазіргі мына төтенше жағдайға да байланысты, бірақ поштаға қай күні салынды, сол қойылған жаңағы дата бойынша сол күн қабылданды деп есептелінеді. В настоящее время на период чрезвычайного положения у нас созданы контакт-центры. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты бізде кол орталықтар жұмыс істейді. Әр салық төлеуші кезгелген сұрақтары бойынша хабарласуға болады. Барлық байланыс номерлері салық комитеті сайтында көрсетілген. Немесе мемлекет кірістер департаментінің өндірістік емес төлемдер басқармасына 611-97 номеріне хабарласуға болады. Сондай-ақ өңір тұрғындарына Instagram, Facebook әлеуметтік желілерде де хабарландыру жарияланды. Жалпы Алматы облысы аумағында 120 мыңнан астам жеке кәсіпкер тіркелген. Естеріңізге сала кетейік, микро және шағын кәсіпкерлік субъектілері 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 3 жыл мерзімге табыс салығынан босатылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Әлемді әуре сәрсанға салған тәж-тәжалды бүгінгі күні 221290 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 85785-і сауығып, қатарға қосылыпты. Ал індет 8997 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 14 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 150-ге жетті. Ал көрші Қырғызстанда 3 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 18. Қытайда коронавирусқа қарсы дәрі табылды. Фавипиравир препараты дерттің жаңа түрімен келген өкпе қабынуын емдеуде нәтиже беріп отыр. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдейді. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше дәріні қолданған қытайлық науқастардың өкпесі тез қалпына келіп жазыла бастаған. Тәжірибе көрсеткенде ауру жұқтырғандар препараттан соң 3 күннен кейін жазылып, коронавирус тесті терс болып көрсеткен. Айта кетейік, фавипиравир көпшілікке авиган атымен әйгілі. Оны жапондық бірлестік тұмаудан қорғау үшін ойлап тапқан. Сонымен қатар оны эбола індетіне қарсы да қолданыпты. Армениялық кәсіпкерлер инфекция жұқтырған науқастардың өмірімен күресіп жатқан дәрігерлерге көмек көрсетпек. Күн сайын 71 коронавирус диагнозымен жатқан Норкстық аурухана қызметкерлеріне жомарт жандар тегін тамақ таратпақ. Халатты абзал жандарға бұл қиын кезеңде қолдау білдіру маңызды әрі үлкен жауапкершілік жұмыс дейді ұйымдастырушылар. Ас әзірленгеннен емханаға жеткізілгенге дейін бақылауда. Тіптен ауруханаға кірер көлікте санитарлық тексерістен өткізіледі. Кәсіпкерлер бұл көмек елде вирустан жағдай оңалғанға дейін жалғасады дейді. Ал Англия астанасы Лондонда тәж-тажалға байланысты метролар жабылды. Алайда елде түнгі автобус қозғалысы сақталады. Бұл өмірлік маңызы бар мекеме қызметкерлер үшін қажет. Жалпы Ұлыбританияда вирусты жұқтырғандар саны күніне 400-ге көбейіп отыр. Дерт таралғалы 71 адам көз жұмған, 2000-ға тарта тұрғын жұқтырып отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы.
Алматы облысындағы бақтарға қауіп төніп тұр. Бүгінде бактериялық күйік 743 гектар аумаққа әсер еткен. Алайда ауыл шаруашылығы министрлігі зиянкестермен күресу үшін бірқатар шараларды қолға алды. Агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Алмазбек Марс, Талғар және Еңбекшіқазақ аудандарындағы бау-бақшаларда болды. Бактериялық күйік бір маусымдақ бүкіл бақты құртуы мүмкін. Бұл зиянкес барлық дәнді дақылдарға әсер етеді. Мәселен, алма, алмұрт, өрік сынды жемістерге. Шаруа қожалық иелерінің айтуынша гүлдену кезінде бактериоз өте қауіпті. Дәл осы кезеңде барлық ағаштарға зиянкес жылдам таралады. Мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Алмабек Марс, Алматы облысының бағбандарына биылдан бастап бактериялық күйікпен күреске кеткен барлық шығындар мемлекеттік бюджеттен өтелетінін айтты. Өңірдегі шаруалар карантиндік өсімдіктерді оқшаулау үшін және пестицидтер мен биологиялық өнімдерді сатып алуға субсидия алатын болады. Өлі ағаштардың да шығыны өтеледі. Осы жылдан бастап бактериялық күйікке қарсы химиялық өңдеу республикалық бюджет қаражат есебінен қамтамасыз етіледі. Ауруға шалдыққан көшеттің шығыны өтеледі. Сонымен бірге белгілі бір уақыт аралығында шаруа қожалықтарының шығындары да қосылады. Инфекцияның негізгі аймағы Алматы облысы болғандықтан осы өңірге ерекше көңіл бөлінеді. 2020 жылы бау-бақша өндірісіне 146 миллион теңге бөлінді, ал алдағы 3 жыл ішінде бұл сома шамамен 440 миллион теңгеге дейін ұлғаяды. Бұл ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне деген үлкен қолдау. Қазір елде отандық өнімге деген сұраныс та жоғары. Сондықтан да ауыл шаруашылығы министрлігі күйікке қарсы тиісті іс-шараларды басымды бағыттар санатына енгізді. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелев, жетсу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен қорытынды жаңалықтарда 20-30-да жүздесеміз.